Ақмол облысы Атбасар ауданының тумасы Рахымжан Сансызбаев екінші дүниежүзілік соғысқа өзі сұранып барған жандардың бірі. Алматы қаласында жұмыс істеп жүрген жас журналист елбасына күн туғанда бірден соғысқа аттану туралы шешім қабылдайды. Кейін естеліктерінде қаламымды автоматқа ауыстырдым деп жазады. Дүниеден ерте өткен ер жүрек азаматтың ерліктері жайлы тілшіміз тарқатып айтады. Рахымжан Сансызбаев соғысқа дейін Алматы қаласында білім алады. Майданға еріктілер сапында барған ол Курск доғасындағы ауыр шайқастарға қатысады. Орел Киев қалаларын азат етуге атсалысып, батырлығымен көзге түседі. Бұл мәліметтер жауынгердің академик қаламгер Сәбит Мұхановқа жазған хатында көрініс тапқан. Хаттың соңында жаңағы өзінің өсиеті бар. Сәбит Мұхановқа жазған соны айта кетейін, көптен бері қазақ тілінде кітап оқыған жоқ едім. Мүмкіндігі болса, өзіңіздің балуан шолағыңызды жіберуіңізді сұраймын. Хаттың мына адреске салатын боларсыз. Дала почтасы Сансызбаев Рахымжанға деген хатында жазған. Ал балалары үшін Рахымжан Сансызбаев бірінші кезекте еңбекқор шаруа ретінде есте қалған. Әкемнің мен 14 жасымда қалдым. Енді әкемнің берген тәрбиесі көбіне мені еңбекке баулаушы еді. Ол кісілер енді соғыс ауыртпашылығын көп көрді. 5 жыл сол басынан аяғына дейін соғыста болды. Біз енді соңғы кезде елге келіп оралып жұмыс жасағанда бізді көбіне еңбекке тәрбиелейтін. Рахымжан Сансызбаев соғыста талай рет ерлік көрсетіп, қаруластарының құрметіне бөленеді. Бірде барлауға барып, жау жақтан екі тілді жалғыз өзі жеткізеді. Осылайша батыр барлаушы атанып келеді. Өзге де ерліктер үшін Қызыл жұлдыз және Қызыл ту ордендеріне лайық деп танылады. Соғыс уақытында жұмыс істеген Отанды қорғау газетіне мақалалар да жазып тұрыпты. Рахымжан батыр жайлы мағлұматтар облыстық тарихи өлкетану мұражайында да сақтаулы. Барлау кезінде неміс офицерінің былғары портфелін қолға түсірген. Ол портфельді ол кісі өзінің трофей ретінде алып қалған екен. Бұл портфельді ашқан кезде ішінде жаңа неміс офицерінің қаражат кітабы табылған. Сол қаражат кітабын ол сол 43 жылдан бастап 45 жылғы соғыс аяқталғанға дейін өзіне жаңағы альбом ретінде сақтаған екен. Зұлмат соғыстың қаһарына төтеп берген азамат бейбіт уақытта небәрі 45 жасында оқыс оқиғадан көз жұмады. Алайда артында өшпес мұра қалды. Рахымжан Сансызбаевтың ерлігі мен еңбекқорлығы ұрпақтан ұрпаққа аңыз болып айтылып келеді. Ермек Елберген, Хайдар Айғожа, Қазақстан ұлттық арнасы, Көкшетау.